Шымкентте жыл басынан бері үшінші үшем дүниеге келді. Үшемді босанған Нигара Меркасимованың жасы небәрі 25-те. Ал қазірде 5 баланың анасы атанып отырған ол бұл жүктіліктің қиынырақ болғанын жасырмады. Алғашында үшемге аяғы ауыр екенін естіген ол қатты таңғалдым дейді. Айтуынша өзінің де жолдасының да әулетінде бұрын соңда үшем болмаған. Бұл 25 жасында көп балалы ана атанған Нигара Меркасимова. Ол екі қыз бір ұлды дүниеге алып келді. Ал бұған дейін бір ұл бір қызы болған. Тұңғышы 5 ал, екіншісі 3 жарым жасты екен. Қазірде ата-анасымен бір шаңырақта тұратын ол балаларымды қарауға отбасым қол ұшын береді дейді. Жас келіншек бұл жүктіліктің өзгелерден қиын өткенін жасырмайды. Іштегі баланың үшем екенін жүктіліктің 9-шы аптасында біліпті. Үшем басымызда жоқ, бұл біріншісі. Ұрықтарда егіздер бар, но үшем жоқ. Сәбилерге Муслима, Мухлиса, Мухаммад Али есімдері берілген. Дәргерлердің сөзінше ана мен балалардың да жағдайы өте жақсы. Жүктіліктің 35-ші апталығында өмірге келген олардың салмағы алғашында 2000-2200 грамм. Бойлары 40-42 сантиметр болған. Уақыт өте нәрестелер салмақ қосып денсаулықтары жақсарған дейді мамандар. 5 мамыр күні Нигара Меркасимова бізге жүктіліктің 35-36 аптасында түсті. Біз үшемді ота тілегі арқылы босандырып алдық. Негізі мұндай жағдайда ананың өзі босануы мүмкін емес. Және ең таңқаларлығы бұл эко арқылы жасалған жүктілік емес. Әрі операциядан кейін үшем жансақтау бөліміне түскен жоқ. Яғни дәрігерлер дер кезінде жұмыс жасап, алғашқы көмекті көрсете алды. Айта кетейік, жыл басынан бері Шымкентте 10.972 сәби туған. Оның 5.317-сі қыз болса, 5.655-сі ұл. Ал биыл дүниесі күн ашқан үшемдер саны 3, егіздер саны 88-ге жеткен. Мөлдір Ибадуллаева, Абзал Тұрабеков, Алматы телеарнасы, Шымкент.